Шығыс қазақстандық әскерилер шыңылтыр аязға қарамастан шеберліктерін шыңдап жатыр. Өскеменде өңірлік әскери қолбасшылық қарамағындағы батальон командирлерінің комбат деп аталған оқу жиындары басталды. Олар Ахмирова ауылының аумағындағы әскери бөлімге жиналды. Осы жерде 10 күн бойы әскери әдіс тәсілдердің қыр-сырын үйреніп, тактикалық оқу жаттығуларға қатысады. Түрлі қарулардан оқ атып, өзара мықтыларын анықтайды. Тәжірибе алмасып, әскери дайындықтарын шыңдайды. Оқу жиындары еліміздің қарулы күштерінің 20 жылдығына арналған. Тактикадан, оқу жаттығуынан, да басқа сабақтардан дәріс алып, бір нәтижеге, бір мағынаға келіп, сол салада оқу жаттығуын әскери дайындықты жоғары деңгейге көрсету болып табылады.